Дариға апайымыз жеке шығып продюсерге айтқан ғой, Гүлнұр апайға. Ойнай алмайды, вообще ойнай алмайды. Оған біз халтура сияқты қараймыз. Қанша жерден ол кино болсын. Сүйісу деген сияқты, құшақтасу болып жатады ода. Ол сенің, былайша айтқанда, любовницаң деп. Біздің үлкен ұлымыз қатты ауырды, сондай смертельный ауру деп айтты. Қазір. Кінәлау, ажырасу, баласы инвалид болады, немесе өледі. Біз оны ешқайда жариялаған жоқпыз, ешқайда айтқан жоқпыз. Армысыз көрермен, бүгінгі жұлдыздың жарында танымал актер Рүстем Жанамановтың жан-жары Жанаргүл. Жанаргүл, қалыңыз қалай? Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Қош келдік театрға. Сіздердің бірге клипке түсетіндеріңізді көрем. Жиі бірге түсесіздер, е? Жиі болғанда екі рет қана. Алғашқы таныстығыңыз жайлы айтып кетсеңіз. Біз Өнер академиясының қабырғасында таныстық. Мен бірінші курсқа келіп түстім. Сол кезде бірден сыртымнан көріп, ғашық болдым деп айтады енді. Бізде бірінші курсқа түскен студенттер ойнауға болмайды енді. Оны білесіз қой сізде. Этюд жасау керек, аң, жануар, жаңағы заттар деген сияқты. Соларды жасап жүрген кезім. Рүстем келіп маған, ол үшінші курстың студенті. Менің дипломдық жұмысында ойнап бересің ба дейді. Жоқ, мен ойнамайым деп қаштым, қанша бас тартып жүрдім. Содан кейін бір жолы келіп айтты, менде басқа вариант жоқ, сені ғана көріп тұрмын. Өтінем, барлығын өзім түсіндірем, бәрін өзім көрсетіп берем, соны ойнап берсең болды деді. Жақсы, мен өйткені атырывы ойнап көрмеген, бәрін өзіңіз көрсетіп бересіз, соны ойнап берем деген ғой. Сөйтіп Болат Атабаевтың алдына бардық, бір күні дайындалдық та, бардық, жай көрсетіп алуға. Қарап отырды да Болат аға, басқа актрисаға ауыстыр деді. Өйткені бірінші курстың студенті көру, сезу дегенді білмейді, бұның да кінәсі жоқ деп мені кәдімгідей жер ғып шығарып салды. Жылаған жоқсыз ба? Содан кейін бір түрлі болдым әрине, кеттім. Содан кейін жоламасын деп сөйтіп ренжігенім бар. Сабақтарымнан да қалып қалдым өзімнің. Сонда да ол қоймай қойды. Жоқ, ол кісі жай саған не айтып жатыр, критика, негізі сен ойнай бергенің дұрыс деп қоймай қойды. Сон жарайды дедім, енді егерде экзаменді провалить етсеңіз, онда менің кінәм емес дедім. Сөйтіп ойнап бердім. Сол атырывык ең күшті атырывык болды. Бізді содан кейін олимпиадаға жіберді. Сол атырывыкпен Чеховтың Аюы. Мен лучший женский роль деген не алдым, атақ алдым. Сөйтіп бізді Мәскеуге де жіберді. Сөйтіп жақсы атырывык болып кетті. Содан бері біз айтамыз, Чеховтың Аюы қосты бізді деп. Біз үйленген кезде екеміз студент болдық. Мен екінші курста оқыдым, ол төртінші курста оқыды. Сол кезден бастап біз бір-біріміздің өнерімізге ғашық болдық десек те болады. Ең басында сөйтіп қосылдық. Сондықтан ол мақұлдады, мені жіберді осында. Тіпті маған керісінше айтады, үйде қарай отырып қалма, театрға бар, жұмысыңды істе, сен бекер оқыған жоқсың ғой осынша жыл деп. Сондықтан да молодец, қолдау көрсетті ғой. Иә. Жанаргүл, қанша жыл болды театрда қызмет атқарып жатқаныңызға? Мен оқуды бітіре салысымен келдім. 2013-те оқуды бітірдім. Содан кейін 2 жыл магистратурада оқыдым. Соны бітіргеннен кейін келдім. 6-7 жыл болып қалды. Менің үлкен ұлым да сахнада жүріп өсті өзі. Кинода да бірге жүре береміз. Қатты үйреніп алған. Екінші ұлымды босанған кезде 3 айында шықтым мен жұмысқа. Сол кезде қиын болды. Балам 3 айлық. Жақын тұрамыз, қайта бір жақсы. Жүгіріп келіп рөлдерімді ойнаймын. Содан кейін арасында жарты сағат, бір сағат үзіліс берсе, жүгіріп барып емізіп келем. Қатты қиын болды маған, бірақ ол кезде сезілген жоқ. Содан кейін 1-2 жыл сондай графикпен жүргеннен кейін
үлкен ұлымның денсаулығында сыр бере бастады осының бәрі. 2017 жылдың басында біздің үлкен ұлымыз қатты ауырды. Енді біздің медицинамыз бойынша оның емі жоқ, сондай смертельный ауру деп айтты. Ол қандай диагноз болды? Қазір. Ауыр сұрақ, енді мен оған бірінші рет жауап беріп тұрмын. Неше дейді жасы? Үште болатын. Аутоиммунная тромбоцитопеническая пурпура деген диагноз қойды. Ол әлі әлем бойынша зерттелмеген ауру екен. Сол кезде қатты қиналдық. Жұмыс деп, таңның атысы, кештің батысы, үйге барам. Балаларым ұйықтап жатқан кезде көрем, таңертең ұйықтап жатқанда кетіп қалам. Сөйтіп жүрген кезде әжесі де байқамаған, тек қана тәтті жейді екен, тамақ жемейді екен, сосын не салуға шақырған ғой прививка. Соны тексермей салған, содан бастап ағзасында аутоиммунный ауру дамыған екен. Басында білмегенбіз, сөйтіп мұрны қанайтын болды, тоқтамай қанайтын болды, сөйтіп тексеруге апарған кезде тромбоциттері нөлге түсіп кеткен екен. Ол бір түссе көтерілмейді екен. Содан бастап, енді медицина ештеңе жасай алмаймыз деді. Бақсы, балгер, травник дейма, осы Қазақстан бойынша. Барлық емшін араладық. Барлық бәрін араладық, барлық нәрсені жасадық. БАДы, неше түрлі қазір рекламасы бар ғой. Соның бәрін беріп көрдік, көмектеспеді. Содан бастап, рухани практикалар мен айналыстым. Өзінен өзі енді Түркістанға апардық, жақсара бастады жағдайы. Ешқандай емдомсыз, дәрігерсіз. Аха, дәрігерсіз. Сол дәрігерлер бізді шығарып салғаннан кейін бір рет больницаға жатып көрмеппіз. Оған дейін бір жыл жаттық. Содан бастап жақсара бастады. Сөйтіп қазір әлі учетта тұр дәрігерлер. Қадағалайды. Өздерде сенбейді, ол қалай. Қалай болды бұл жағдай деп. Не бердіңіздер, не істедіңіздер деп бізден сұрайды. Мен бәрін айтып берем. Сенбейді енді. Өзіміз дамыдық. Өзіміздің жалпы отбасылық қарым-қатынасымызды жөндедік. Бала тәрбиесі туралы көптеген білім алдым. Сөйтіп жеттік осындай жағдайға. Қазір жағдай қалай балаңыздың? Қазір стабильный. Көтерілді. Тромбоциттері нормаға жеткен жоқ, бірақ мұрны қанауы тоқтады. Толығымен менде бір рухани жаңғыру болды. Барлығын анализ жасап, қай жерде қате жібердім. Осы мен карьеристка болып кеткен жоқпын ба? Жұмысқа беріліп, балаларым осындай халге жетуіне мен кінәлім ба деген сияқты ізденістер болды. Сол кезде өзімнің түйгенім, бәрбір балалар, отбасы бірінші орында тұру керек екен. Өйткені әйел адам біреу үшін өмір сүрген кезде мән табады екен ғой. Ал ер адамдар бір идея үшін өмір сүреді екен деген сияқты. Осы жағдайда өмірлеріңіздегі ауыр сәтте Рүстем қалай қабылдады? Біз енді бұл жерде көп этаптан өттік. Басында әрине бір-бірімізді кінәлеу болды. Өте ауыр болды бастапқы бірінші жылы. Өмірімізде де, өнерде де. Сол бір жыл, білмеймін, біз киноға да түскен жоқпыз, сериалға да түскен жоқпыз. Мен келіп театрдан кетіп қалдым, бірақ мен заявлениямды қабыл алған жоқ. Осы театрға рахмет айтам. Сондай адамгершіліктері мол адамдар жұмыс істейді мына жерде. Балаңды емдеп ал, содан кейін келесің, ойлама ештеңені деді. Сөйтіп кеттім. Бір жыл бойы не Рүстемде жұмыс жоқ, менде де жұмыс жоқ. Сондай жағдайға трип қойды да бізді, былайша айтқанда. Сөйтіп... Арада бір бала? Екі бала. Екі бала. Екіншіміз кішкентай. Сөйтіп сол этаптан өттік. Содан кейін
жалпы қабылдау, бәрін қабылдау. Я, осының бәрі маған жіберіліп тұр деп қабылдау этапынан өттік. Содан кейін барып бір-бірімізге уже құрмет пайда бола бастады. Осының бәрін женгеннен кейін тіпті бұрынғыдан да бетер сондай махаббат, сүйіспеншілік келді арамызда. Қазір елдер сыртымыздан таңғалады ғой. Как вы любите прям друг друга? 10 жыл болған айтып жатады ғой, 3-ақ жыл болады махаббат деген деп. А бізде наоборот, одан да бұрынғыдан да бір биік махаббат, сезім сондайға жеттік қазір. Рүстем қандай әке? Ол өзі қандай рөлдерді қалай жақсы сомдаса, өміріндегі рөлдерді де жақсы сомдайды. Анасының алдында балалық рөлін жақсы сомдайды, жар ретінде, балаларының алдында әкенің рөлін, барлық өміріндегі қандай рөлдер бар, соның бәрін жақсы сомдайды. Ең жоғарғы дәрежеде. Қылышбекке оралсақ, енді Қылышбек деген біз жаңағы келін жанда партнер болып ойнағанбыз. Мен бір 3 күндік түсірілімім болды. Мына Қылышбектің өзінің өмірлік жары қандай екен, қалай шыдайды екен мынаның мінезіне деп ойлайтынмын. Жалпы Рүстемнің образдары, кастингке қатысуы, өзімен қызықты жағдайлармен бөлісіп отыра ма үйде? Иә, бөлісіп отырады. Мысалы, осы Қылышбекті алсақ, кастингке шақырған кезде продюсер бәрі қарсы болған екен. Өйткені жап-жас жігіт, қалай ол анандай 50 жасар мұғалімнің рөлін сомдайды деп. Тем более оған дейін драма, трагедияны ойнайтын. Ол, он же голубой герой деп, сөйтіп қарайтын оған. Оған дейін де біраз режиссерлар, жоқ, ол деген тек қаным нандай рөлдерді сомдай алады, комедияға бармайды ол деп. Сөйтіп қарайтын. Бірақ бұл жерде Ернар Нұрғалиев деген режиссердің көрегендігіне мен тәнті болдым, алғысымды білдірем. Сол кісі сеніп шақырған ғой. Ой, он может все деп. Содан кейін барған кезде партнерский енді кастинг болады ғой, видеопроба. Сол кезде түскенді Дариға апайымыз жеке шығып продюсерге айтқан ғой, Гүлнар апайға. Ойнай алмайды, вообще ойнай алмайды, но драманың актері ғой деген ғой. Содан кейін оны алған Қылышбектің рөлінен, жарайды көрейік енді деп, режиссер қоймай қойған ғой, осыны ғана алам деп. Сөйтіп басында бір-екі серия түскен кезде бір-біріне қабақтарын түйіп партнерлар ұнатпай сөйтіп жасаған екен. Содан кейін Рүстемнің жаңағы өзін ойлап тауып, бір сахнаға өзі қосып, дополнительный сценалар қосып сөйткенін көргенен кейін барып, а, мен қалжыңдап айтқамын деп сөйтіп ақталғаны бар. Ел алдында жүрген, телеарнада жүрген, тойда жүрген әртістердің бәрі театрдан шықты ғой, бірақ театрдың ішінде де той әртісі, тойдың әртісі деп халтура деген сияқты әңгімелер болады ортада. Оған біз халтура сияқты қараймыз. Қанша жерден ол кино болсын, сериал болсын, оған ол сенің былайша айтқанда любовницаң деп түсіндіріп бізге солай сіңіргенді. Ал театр ол сенің заңды түрінде қосылған. Ал өзіңізге келетін болсақ, алғашқы роліңіз есіңізде ме? Жұмысқа орналасқаннан кейін? Есімде, әрине. Мен театрға орналаса салған кезде 2 рөлді қатар берді. Басты рөл ма? Иә, екеуінде де басты рөл. Сол екеуі менің алғашқы рөлдерім. Қоштасқым келмейді және Алмас Қылыш. Қылышбек дей берем ғой. Қыбыр Рүстемнің мысалы қанша сұлу қыздармен, актрисалармен түсетінін білеміз. Кейде бір әйел ретінде қызғаныш сезімі оянып кетпей ма? Іштей. Бұрында біз студент кезімізде бір-бірімізді қызғану болатын. Сахнадағы партнерлар, кинодағы партнерлар. Қазір ондай жоқ. Білмеймін, жоқ болып кетті. Өйткені мен керісінше айтамын. Я сондай жақсы сұлу партнерлармен түскен жақсы ғой. Тіпті айтып жатады, сүйісу деген сияқты құшақтасу болып жатады ода. Қызғанбайсыз ба, дейді.
мен керісінше қарап отырам, что-то өтірік болып қалды, мына сүйіскенің деймін де мен. Неге осындай болып тұрсам сүйіспейсің ғой? Мынау сенгейсің ғой, маған қалай сеніп жүр, жұрт деймін де мен. Сондай жағдайлар болады керісінше. Осы театрға, өнерге жалпы қалай келдіңіз? Мен кішкентай кезімнен жақсы көретінмін. Біздің мектебіміз осы жерден алыс емес. Оқушылардың бәрін әкеп отырғызып қоятын, соның ішінде мен де бармын. Сол кезде осы сахнадан мен де шығып, осында өнер көрсетіп тұра алам бекен деп армандап, сондай оймен қайтатынмын үйге дейін. Бірақ мен осында әртістерді оқытатын, оқу барын білмеппін. Мен финансовый АБД дейді, банк жөндегі істер деген академияға түскемін. Қаржы бөліміне ма? Иә, қаржы бөліміне. Екінші курсына келген кезде, сен неге театральныйға бармадың деп маған біреу айтты, ондай оқу барма не деймін ғой. Иә, әртістерді үйретеді. Мен ол кезде қосымша Айбын деген передачаны жүргізіп жүргенмін. Сөйтіп сол оқуды білуге барамын. Содан кейін ана жақты тастаймын да, мына жаққа түсіп кетемін. Өзім байқайтыным, қанша жерден голливудский актрисаларды мен айтып отырам ғой енді. Мынау не деген әдемі, мынау ең әдемі актриса, мынау ең талантты актриса деп кімді айтып отырмасам да, саған жетпейді деп айтады маған. Кімді айтпасам да, мен сонысына таңғаламын. Мынау ма, қойшы саған жетпейді ғой. Мынау осының ойына қызығып отырсың ба, қойшы саған жетпейді деп осып айтып отырады. Қалай сөз салды? Сөз салғанда сол атрибутты ойнап болдық, содан кейін бірден екеуміз үйленсек қайтеді деді. Прямо атрибуттан кейін? Иә, мен жоқ дедім. Менің группаластарым Ажарлым Бакетжанова деген қызбен ән айтып жүретінбіз. Сөйтіп біздің ұстазымыздың бір тойына бардық та, ән айтайық деп тұрмыз. Сөйтсем маған хабарласты да, біз ресторан таңдап жүрміз дейді. Не үшін десем, біздің тойымызға дейді. Менен ештеңе сұраған жоқ. Қалжың деп ойлаған шығар? Иә, қалжың ба бұл не деп қоя салдым телефонды. Содан кейін ертесі жаңағы декан ағайымыз менің анамның телефонын біледі. Енді декан ғой бізде. Кездесу ұйымдастырған Рүстемнің ата-анасымен. Менің рұқсатымсыз. Сөйтіп екеуі танысқан. Сол танысуға мені шақырып тұр. Мен мамамыз звондап, бүгін өзі ыңғайсызданып тұр да, мен айтпағаннан кейін. Бүгін танысу болайын деп жатыр, сен келесің ба дейді. Мен өзім таң қалып, сол танысуға барып, шок болып отырған. Айтпады ма сонда? Бірақ білдім. Содан кейін енді оқымды бітіріп алайын деп, театрға жұмысқа орналасайын деген өзімнің пландарым болатын. Сол үшін кішкене кідіре тұрайық деген ұсыныс айтқым келді, бірақ бізде анандай тәрбиеде уже болды ол кісілермен танысып қойғаннан кейін. Назад пути нету деп ойладым да мен. Сөйтіп өзім таң қалған күйімде, тойда, құдалықта бәрі қалай өтіп кеткенін білмеймін. Әлі күнге дейін мен группаластарым айтады, сен қалай аяқ астынан ешкімге айтпай тұрмысқа шығып кеттің деп таң қалады. Бұл енді Рүстемнің нағыз ер азамат ретінде өзінің жауапкершілікті барлығын өз мойнына алып, өзі организатор ретінде бәрін ұйымдастырып жүр ғой. Енді биыл 10 жыл болыпты бізге, ноябрь айында 10 жыл болады. Осы 10 жылдың ішінде барлық жағдайлар болды енді. Қиыншылықта болды, қуанышта барлығы болады ғой өмір болғаннан кейін. Бәрін бірге өткердік. Рүстемнің сондай ақылдылығы, мінезінің осындай жақсы адамгершілігі барлығын алып шықты деп ойлаймын. Мен кішкене вспыльчивыймын да, ол бәрін байыппен ойланып шешім қабылдайды. Бізде енді көрермендердің сұрақтар бар. Қылышбектің кинодағы әйелі қатал, ал өмірдегі әйелі қандай екен? Өмірде біздің өміріміз мүлде мандай емес. Шынымен де Қылышбекті көріп алады. Сержан братан қазір енді танымал болып жатқан. Соларды көреді. 50-дегі сондай ер адам бұл.
жұбайы, значит, 45-те деп ойлайды да, бізге сөйтіп баға қойып отырады. Мен 32-демін, ол 34-те деп айтсам, таң қалады елдер. Қалай үлкен көрінесіздер дейді. Екеуі әдемі жұп, негізі жалпы ұрсам екен екеуі. Өмірде қалай екеміз? Ұрсыспаймыз. Қалай шешесіздер үйдегі мәселені? Екеу ара бір шешесіз? Біз үлкен адамдар шешеміз. Соған таң қалады көбінесе. Енді болады ғой, кейде қатты өкпеле. Қатты өкпелеген жағдайда ол үйден шығып кетеді. 10 минут далада жүретті, келеді. Жанаргүл не істейді ол кезде? Мен үйдің тірлігімен айналысып жүре беремін. Балалар, өйткені мен өзім білем да, менің настроением балаларға передается дейді ғой. Сол үшін мен өз-өзімді қатты қолға алып аламын прям. Ондай ашуланып, сондайға бой бермеймін. Көбінесе мен ол сезімдерді театрда шығарып аламын. Рөл сомдап жатқан кезде, немесе кинода. Балаларыңыз қазір енді 7-ге келді. Жалпы өзінің жағдайын өзі сезе ме? Осындай бір диагнозбен ауырғанын білмей ме? Қазір ешқандай бір нелері жоқ қой. Қазір кеде мұрны қанып кетсе, өзі де біледі, уже жата қалады. Мен келіп нелерін тамызам деген сияқты. Бірақ мен осындай ауру екенмін, мен инвалид екенмін деп үйтіп нетпейді. Ал өздеріңіз солай қарайсыздар ма балаға? Жоқ, үйтіп қарамаймыз. Біз басында келісіп алғанбыз. Басында туыстарымыз, әріптестерім біліп, маған жанашырлықпен қарап, аяп, сондайды мен қалаған жоқпын да. Қанша жерден жүрегім жылап тұрса да, келіп, ол жазылып кетті деп айтам дедім. Рүстем екеміз келісіп алдық, сөйтіп, қанша жерден бізге сондай қарым қатынас жасап тұрса да, біз күліп, уже жазылып кетті деп айтайық, деп келістік. Театрға келген кезде бәрі таң қалды. Кеше ғана ауруханада жатты, баласы жазылған жоқ әлі, неге бұл үйтіп жүр деп. Бірақ мен соны сезінгім келді да, уже жазылып кетті деген сезін. Сөйтіп, бәріне солай айттық. Содан кейін енді жақсара бастаған кезде, уже бәрі көрді, анализдерінде көрсеттік. Енді дәрігерлер әлі күнге дейін сенбейді, бірақ уже жақсы. Жанаргүл, енді бізді көрермендер қарап отыр. Әр көрермен, экранның ар жағында отырған көрермендердің бәлкім біреуінде емес, біреуінде осындай тағдырлас сіздің басыңыздан өткен жағдайда болуы мүмкін. Осындай жағдайда әйел адам көбінесе депрессияға түсіп кетеді. Көбінде депрессияға түсіп кетеді. Сондай жағдайда не істеу керек? Я, оның екі жолы бар екен ғой, оказывается. Көбісі бірден депрессияға түседі екен, немесе дамуға кетеді екен. Соны дамуға жіберу керек екен. Депрессияға кетсе не болады? Депрессияға кетсе, уже ол жерде проблема көпті. Кінәлаудан аспай қалады, уже бір-бірін кінәлау, ажырасу, баласы инвалид болады, немесе өледі, сөйтіп пыршыт болып кетеді. Өмір бойы соны айтып жүреді. Осы тағдырыңызға, осы өміріңізде осында болған сынағыңызға шүкіршілік етесіз бе? Иә, шүкіршілік етемін. Рахмет айтамын. Осылай болғаны тіпті жақсы болды деп ойлаймын. Сабақ алдым дейсіз, дамыдым, білім алдым дейсіз. Ал енді өміріңізде енді бір жақсы, қатты қуанған бір сәтіңіз болды ма? Есімде қалды деген. Ондай сәттер көп. Өмірде де, өнерде де. Ондай сәттер өте көп. Бұлай айтайықшы, Жанаргүл, мынау қазір мынау жағдай болды ғой, басыңыздан өтті ғой балаңызбен. Осының артындағы қайырылым болады дейді ғой. Иә. Сол қандай қайырылым болды? Менің ойымша қазір Рүстемнің енді бағы жанып, осындай жақсы-жақсы рөлдер оған ұсынып, өстіп режиссерлар қорықпай, басқа амплуада рөлдер ұсынып жатқанының бәрі. Мүмкін соның қайырымы ма деп ойлаймын өзім. Сондықтан біз бір-бірімізге шектеу қоймайтынымызда сол шығар. Көбісі білмейді өмірімізде не болғанын. Содан кейін ойлайды, көбінесе Инстаграмда да Рүстем мені салып жатады. Мен айтамын, салмай қойшы мені деп. Бірақ ол өзі салғысы кеп тұрады да мен сөретінді. Соның елдері ойлайды,
А, сіз әйеліңізден қорқасыз ғой, содан кейін оның айтқан істей, сіз салып, сөйтіп, күнәңізді жуып шайып жатсыз ғой, деп ойлады да көпсі. На самом деле, басқаша жағдайда, ол өзі салғысы кеп тұр, өзінің несі. Біз бір-бірімізге ешқашан шектеу қоймаймыз, бір-біріміздің телефонымызды тексермейміз, полный бір-бірімізге сенім бар. Жанаргүл, бүгінгі әдемі, шынайы, өте керемет сұхбатқа рахмет. Сізбен сұхбаттасып, сіздің жан дүниеңізді біліп, Рүстемнің қандай жар екенін, Рүстемнің қандай әке ретінде, жалпы адам ретінде, мынау сіздің аузыңыздан естудің өзі бір құрметтесем де болады. Себебі мен Рүстемнің өзінің өнерін жоғары бағалаймын. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің 7-ші арнада жұлдыздың жарында Рүстемнің Жанаргүлі. Келесі сұхбатта кездескенше.